Қазақстан тарихы әлі терең зерттеуді қажет етеді. Тарихымызды көп томдық ретінде жазу міндеті тұр. Бұл туралы Еуразиялық интеграциялық институты ұйымдастырған шара барысында айтылды. Президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың мақаласын талқылау кезінде тарихта біріздендіру мәселесіне айрықша көңіл бөлінді. Көп томдыққа сүйеніп, оқулық жазуға да болады. Сол арқылы жас ұрпақтың санасына тәуелсіздіктің қадірін сіңіре аламыз дейді жиынға қатысушылар. Тарихи дүниелерді, тарихи тақырыптарды қолға алуымыз керек, кино, әдебиет жағынан. Осы мәселеде бұл да қаламгерлердің алдындағы үлкен бір жауапкершілік деп ойлаймын.